Қарағанды облысы Есенгелді ауылында мектептің автономдық қазандығы жарылып, пеш жағушы 70% күйікпен ауруханаға жеткізілді. Тұрғындардың сөзінше былтыр ғана салынған қазандық бұған дейін екі рет істен шыққан. Жауаптылар бұл жағдайды біле тұра ешқандай шара қолданбаған. Ал елді мекен оқушылары мектеп ішінде орнатылған пешпен жылынбақ. Балаларының өмірі үшін алаңдаған жұрттың жанайқайын тілші тарқатсын. Жатты со жерде табалдық міне. Тырнағы жұлдық кеткен. 34 жастағы от жағушы Ержан Тілеубек 3 жылдан бері мектеп пешін жағып келген. 21 қаңтарда кенеттен пештің бірі жарылып, ыстық су атылғанда оның денесінің 70% күйіп қалған. Міне тура пештің қасында есік. Ешқандай міне запасы выход жоқ. Қандай да бір кнопка, көмекке шақыратын кнопка жоқ. Жыл өтпей жатып қос пештің сыр бергенін пеш жағушылар мектеп директорына ескерткен екен. Жарылды пеш. Қатты дауыс шығып тарт ете қалған. Мен өзі ауызға шықтым, дереу жаңағы пештің астынан су ақты. Ішіне бірақ су алып кеттім. Қақайты бір 2-3 секундтың ішінде. Екінші ретінде жаңағы ода да болды, ақырындап нетті, оны осы ауылда бір жігіттерге келіп сұрап келетті. Қазандық салуды мойнына алған мердігер тапсырыс берушінің талабына сай жұмысты орындадым десе, жауаптылар қателіктің кімнен кеткенін енді комиссия шешеді деп басу айтты. ГОС стандартқа сәйкес бәрін жасап шықтық. Не сұрады? Квадратик вентиляция, есік. Не сұрады олар? Біз соның бәрін жасадық. Қателік қазір мен айта алмаймын, өйткені біз қазір бір шығар. Мен бүкіл комиссияның бәрін ішіне кіргіздім. Экспертпен сөйлесіп отырмын. Шешім жасағаннан кейін бүкіл шешім сол жерден ғана біле аламыз. Ал ата-аналар мектеп ішінде орналасқан пешке қатысты балаларын білім ордасына жіберуге қарсы. 500 бала қырылатын болса кім? Қандай неде боламыз біз ата-ана? Бала үшін жүрміз ғой, бала үшін шырылдап жүрміз біз. Мынау енді заңды ма үстіңде қаншама оқушы, қаншама мұғалімдер бар мысалы. Автономды қазандықтың қаншалықты дұрыс салынғанын комиссия мүшелері анықтайтын болады. Әзірге облыстық полиция департаментінің өкілдері Қылмыстық кодексінің 156-шы бабы 1-ші тармағы, яғни еңбекті қорғау қағидаларын бұзу фактісі бойынша істің қозғалғанын мәліметті. Аймасағатай, Айнұр Ракишева, Тәмеке Бизнес арнасы, Қарағанды облысынан.